Салах Ромаға қайта оралады, ал клубты басқаруға Реал Мадрид келісім берді. Корольдік клубпен келісімшартқа да қол қойылып қойған. Кейіннің трансфері 250 миллион еуроға бағаланды. Баварияда шабуылшының болашағы туралы пікір білдірді. Ал Тоттенхэм командасы бапкер қызметіне қазіргі ойыншыны тағайындамақ. Бұл шешім қаншалықты орынды? Осы және өзге де жаңалықтар бүгінгі шығарылымда. Қайырлы уақыт, достар, сіздермен бірге аңыз доп арнасы. Міндетті түрде лайк басып, қоңыраушаны қосып, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Дайынсыздар ма? Ендеше бастайық. Тоттенхэм бір жылдың ішінде 3-ші бапкерін қызметінен босатты. Шпорлар ресми сайтында Игор Тудордың қызметінен кеткенін хабарлады. Клуб мәлімдемесінде тараптардың өзара келісімі бойынша бас бапкер Игор Тудор клубтан кетеді. Сонымен қатар қақпашылар бапкері Томислав Рогичпен дене дайындығы бойынша жаттықтырушы Рикарду Риньяу да қызметтерінен босатылды. Біз Игорға, Томиславқа және Рикардуға соңғы 6 аптадағы еңбектері үшін алғыс айтамыз. Олар осы уақыт ішінде аянбай жұмыс істеді. Сондай-ақ Игорға жақын адамынан айырылғанына байланысты көңіл айтып, оған және отбасына осы қиын сәтте қолдау білдіреміз. Жаңа бас бапкер туралы ақпарат жақын арада жарияланады делінген. Тудордың статистикасы да көңіл көншітпейді. Ол небәрі 44 күн ішінде бір ғана матчта жеңіске жеткен. Жалпы есепте командамен 7 ойын өткізіп, тек біреуінде ғана жеңіске жетті, яғни Тудор. Тоттенхэмде өзін көрсете алмады. Шынын айтқанда, бұл тағайындау басынан бастап күмән тудырған шешім еді. Біз бұл туралы сол кездегі шығарылымда да айтқанбыз. Тудор бұл командаға нақты не бере алатыны түсініксіз болды. Клуб басшылығы Томас Франк кеткеннен кейін бос орынды тез толтыруға тырысқандай әсер қалдырады. Бірақ бұл шешімге жеткілікті талдау жасалмағаны байқалады. Қысқасы, Тудордың қызметтен кетуі күтілген жағдай. Енді Тоттенхэмді кім басқару мүмкін деген сұраққа келейік. Бірінші нұсқа өте қызық. Клик басылымының мәліметінше, шпорлар жаңа бапкер ретінде өз ойыншыларының бірін қарастырып жатыр. Иә, қателеспедіңіздер, команда ойыншысы бас бапкер болуы мүмкін. Әңгіме Бен Дейвис туралы айта кету керек. Ол жарақатына байланысты ұзақ уақыттан бері алаңға шықпаған. Сондықтан клуб басшылығы оны маусым соңына дейін уақытша бапкер ретінде қарастыруда. Дереккөздің айтуынша, Дейвис командадағы ең құрметті ойыншылардың бірі. Басшылық оның сөзіне басқа футболшылар көбірек құлақ асады деп есептейді. Бұл команда ойынын жақсартуға көмектесуі мүмкін. Айта кетейік, қазіргі таңда Тоттенхэм апылда төмен түсу аймағына жақын тұр. Тағы бірнеше сәтсіз ойын болса, команда шынымен төменгі лигаға түсіп кетуі мүмкін. Дейвис мұны тоқтата ала ма? Бұл сұраққа нақты жауап жоқ. Оның тағайындалуы да Тудордікі сияқты даулы шешімдердің бірі болғалы тұр. Бірақ көрермен үшін бұл қызық эксперимент болуы мүмкін. Клуб түрлі нұсқаларды сынап көрді, 3 бапкерді ауыстырды. Ендеше неге команданың ішінен бір адамға мүмкіндік бермеске, яғни клубтың ішкі жағдайын жақсы білетін ойыншыға? Пікірлеріңізді жазыңыздар. Бұл шешім туралы не ойлайсыздар? Сіздердің ойларыңыз біз үшін маңызды. Дегенмен дәстүрлі нұсқа да бар. Фабрицио Романо инсайт ақпарат таратып, Тоттенхэм Роберто де Зербимен келіссөздердің соңғы кезеңіне жеткенін айтты. Қазіргі уақытта италиялық маман жұмыссыз. Ол соңғы кездері Марсельде қызмет атқарып, кейін клубтан кеткен болатын. Романоның мәліметінше, Тоттенхэм де Зербиге ұзақ мерзімді келісімшарт ұсынуға дайын, ал журналист пен Джейкобс клубтың оған қомақты қол қою бонусын да ұсынатынын хабарлады. Жалпы алғанда, Роберто де Зерби Тоттенхэм үшін жаман таңдау емес. Оның апылде үлкен тәжірибесі бар. Басқа лигаларда да өзін жақсы қырынан көрсете білді. Бірақ мәселе, бұл ұсыныс Роберто де Зербинің өзіне қаншалықты қызық болуы мүмкін, себебі жазда оған сұраныс өте жоғары болатыны анық. Ол Тоттенхэмге қарағанда мәселесі әлдеқайда аз клуб таба алады. Тіпті Еурокубоктарға қатысатын командаға баруы әбден мүмкін. Ал шпорларға келесі маусымда ондай мүмкіндік бұйырмайтыны анық. Одан бөлек, егер Тоттенхэм апылдан түсіп қалса ше, мұндай сценарийді де жоққа шығаруға болмайды. Ондай жағдайда де Зерби жаңа маусымды чемпионшипте бастауына тура келеді. Келісесіздер, бұл аса тартымды перспектива емес. Сондықтан бақ айтып жүрген қол қою бонусы рас болса, ол өте қомақты болуы керек.
қалай болғанда да, тағы да қайталаймыз де, Дезерби Тоттенхем үшін жаман нұсқа емес. Ал енді келесі жаңалық: Мохамед Салах Ромаға қайта оралуы мүмкін. Осындай дабыралы тақырыппен Италияның басты спорт басылымы Газет Делла Спорт жарық көрді. Ақпаратқа сәйкес, сөз 1 жылдық келісімшарт туралы болып отыр. Бірақ келісімде бәлкім ұзарту опциясы да болады. Дереккөз нақты айтпайды. Егер бәрі жақсы болып, екі тарапта қанағаттанса, келісім ұзартылуы мүмкін. Шынын айтқанда, мұндай деңгейдегі ойыншыны тек бір маусымға ғана алып, оны сақтап қал қарастырмау қисынсыз. Сондықтан қасқырлар бұл мәселені де ойлап отырғаны анық. Бұған дейін Салах Рома сапында ойнап, жақсы нәтиже көрсеткен. Дәл сол клубтан оны кезінде Ливерпуль өз қатарына қосқан. Алайда бұл трансфер жүзеге асса, Рома Салахтың жалақысына айтарлықтай қаржы жұмсауына тура келеді. Қазіргі таңда Салах аптасына шамамен 450,000 табады. Рома оған мұндай жалақы ұсына алмайтыны анық. Ал Салахтың өзі де Еуропада қалғысы келсе, Ливерпульдегі табысына жақын жалақыға енді сенім артпайтынын түсінеді. Мәселе, бұл оған қаншалықты тиімді, себебі Сауд Арабиясының клубтары оның барлық талаптарын орындауға дайын, тіпті одан да көп ұсыналады. Еуропа чемпионаттары туралы айтсақ, италиялық сериясы Салахқа ең қолайлы лигалардың бірі. Бірақ нақты Рома ең жақсы таңдау ма, бұл бөлек әңгіме. Дегенмен Италия Мохамед Салах үшін мансабын жалғастыруға жақсы орын. Әрине, Ромаға құрметпен қарасақ та, бұл лигада одан сенімді нұсқалар бар. Ал Ливерпуль Салахтың орнын кім басатынын отырды. Ішіға үлкен жауапкершілік жүктеледі, сондықтан таңдау өте мұқият жасалуы тиіс. Стивен Джерард былай деді: мен Смиревалды қатты ұнатамын. Ол бір-біріне қарсы ойында өте мықты және жеңіске деген құштарлығы жоғары. Команда қиын жағдайда болғанына қарамастан, ол жарқырап шықты. Маусым бойы тек дамып күшейіп келеді. Джерардтың пікірінше, бұл ойыншы Салахтың Ливерпульдегі орнын лайықты түрде баса алады. Трансфермаркт оны 30 миллион еуроға бағалап отыр. Айта кету керек, соңғы уақытта бұл Нидерландық ойыншының бағасы айтарлықтай өсті. Ал Ливерпульдің бұрынғы бапкері Юрген Клоп клуб басшылығына Ян Диамандеге назар аударуға кеңес берген. Ол қазір Лейпциг сапында өнер көрсетеді. Дегенмен, бұл трансфер әлдеқайда қымбатқа түсуі мүмкін. Ойыншының нарықтық құны шамамен 75 миллион еуроны құрайды. Ал кейбір ақпарат көздері Лейпциг оны кем дегенде 100 миллион еуроға ғана жіберуге дайын екенін жазған. Дегенмен, бұл Ливерпуль үшін қандай да бір проблема туғызама. Әсіресе Мохамед Салах сияқты керемет ойыншыны алмастыру қажет болса, 100 миллион еуро мүлде мәселе емес сияқты көрінеді. Қазіргі уақытта барлық ойыншылар, соның ішінде жоғарыда аталғандар да, өз ұлттық құрамаларында ойнап жатыр. Ал матчқа огоне қосуға біздің сенімді достарымыз көмектесе алады. Олар туралы ақпарат бекітілген комментарий де бар. Олар жылдамдығы, сенімділігі, бонус жүйесімен танымал, серия мен басқа лигаларды демеп, киберспортпен де белсенді айналысады. Ал клубтың аты аталғандықтан онымен байланысты жаңалықтарға да тоқталайық. Француз журналисті Франсуа Галардо хабарлағандай, Юрген Клоп келесі жаздан бастап Реал Мадрид клубының бас бапкері болады. Тіпті Альваро Арбелуан қалай өнер көрсетсе де, бұл шешім өзгермейтін көрінеді. Егер ол барлық трофейді жеңіп алса да, Клоп жаңа маусымда клубты басқармайды. Себебі шешім желтоқсанда қабылданған және Клоппен келісім шартқа қол қойылған. Шын айтқанда, бұл ақпарат ауыз құйысқа айналды. Клоп өзінен не болады деп сұрайды да, кейін бәрі ойдан шығарылған деп айтады. Қысқасы, Клоптың Реал Мадридке келуі жақсы деп қайта-қайта талқылаудың мәні жоқ. Бұрынғы шығарылымдарда бәрі талқыланып болды. Қайталаудың қажеті жоқ. Бұл жерде біз тек соңғы ақпаратты бөлісеміз. Журналистің мәлімдемесі айқын: Клоп жаңа маусымда Реал Мадридте болады. Міне, дәл осы себептен бұл ақпаратты сіздерге жеткіздік. Енді келесі жаңалықтар блогына өтейік. Бавария кеңесінің мүшесі Ули Хьонес Харри Кейннің клубтағы болашағы туралы айтып берді. Естеріңізге сала кетейік, көп ақпарат бойынша бұл жыл Кейн үшін Германияда соңғысы болуы мүмкін, өйткені келісім шартта оның шығу шарты белгіленген. Сонымен қатар, Бавария оның жасына және жалақы талаптарына байланысты келісімді ұзартудың тиімділігін ойлауда. Хьонес қазіргі жағдай туралы былай дейді: жазғы трансфер терезесі жақындап қалған, ал келісімдегі баптар іске қосылуға жақын.
кейін шартты бұзбайды. Бұл оның 2027 жылдың жазына дейін клубпен байланыста екенін білдіреді. Хионестің айтуынша, кейін мен оның отбасы клубта өте жайлы сезінеді, бірақ Сауд Арабиясының клубтары жоғары жалақы ұсынып қызықтыруы мүмкін дегенмен, кейін мұнда өз үйінде жүргендей сезінеді. Ол кем дегенде 3-4 жыл қазіргі деңгейде ойнай алады, өйткені ол нағыз кәсіби және өз денсаулығына қамқорлық жасайды. Ол үнемі қалпына келу процедураларынан өтеді, физиотерапевтпен жұмыс істейді дейді Хионес Кикер басылымына берген сұхбатында. Сондай-ақ Хионес атап өткендей, егер кейінді сататын болса, Бавария оны жаңа клубқа арзандатып бермейді. Баға саясаты бойынша оның құны 150 мың еуро болуы мүмкін. Ал егер Ливерпуль Александр Исакқа 150 мың берді деп ойласақ, кейіннің нарықтық құны 250 мың еуроға бағалана. Исактың трансфері үлкен шу тудырды, стандарттарды өзгертті. Бұл тұрғыда Хионес дұрыс дейді. Егер Исакқа 150 мың берсе, кейін үшін әлдеқайда көп төлеу керек, алайда мұндай шығындар Ливерпульдің қатесі сияқты. Баға логикасы емес. Шын мәнінде, егер біреу кейінге 150 мың ұсынса, Бавария келісетін еді. Бірақ ешкім мұндай сома ұсынбайды. Ал кейінді 70 мың еуроға сату, нарықтық құны 65 мың. Мәнсіз, сондықтан Мюнхен клубына оны мүмкіндігінше ұзақ сақтау тиімді. Ол клубқа қосатын пайдасы сатуынан түсетін қарапайым ақшадан әлдеқайда болады. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейін бақ хабарлағандай, Харри Кейнге қызығушылық танытқаны Челси. Сонымен қатар, оның Тоттенхемге оралу туралы да көптеген әңгімелер болды. Алайда қазіргі уақытта Кейн бұл нұсқаны мүлде қарастырмайды. Чемпионшипте ойнау оның арманы емес. Ал Тоттенхем бұл лигада маусым қорытындысы бойынша қалуы мүмкін. Бұдан бөлек, Хасип Мария Бартомеу, бұрынғы Барселона президенті, бір қызықты мәлімдеме жасады. Естеріңізде ме? Ол Хави айтқан сөздерді растады. Месси командада болмаған себебі ақша тапшылығы емес. Егер клубтың жаңа басшыға қажетті қадамдарды жасайды. Кездейсоқ емес, мұның бәрі қаржылық файр-плай ережелеріне байланысты. Жаңа басшылық шығынды 555 мың еуроға дейін жеткізді. Лига бұл соманы көргенде қайта тексеріс жүргізді. Нәтижесінде нақты шығын 283 мың еуро болып шықты. Барселона өз ұсынысын сақтап қалды. Лиганың мақұлдауымен, алайда клуб файр-плай ережелерін бұзудан туындаған шектеулерді әлі толық қалпына келтіре алған жоқ дейді Бартомеу. Яғни, егер Барселона Мессимен келісім шартқа отырғысы келсе, бұл мүмкін еді. Егер Бартомеуның сөзіне сенуге болады деп есептесек, естеріңізге сала кетейік, бұрынғы бапкер Хави Месси Барселонада жоқтығы клубтың қазіргі президенті Жуан Лапорта тілегі екенін айтқан еді. Ақша ешқандай рөл атқармаған. Бұл тек көзбояушылық, ресми нұсқа ғана, және Лионың клубтан кету себебі емес. Каталондық клуб тақырыбын жалғастырайық. Бақ хабарлағандай, Барселона Александру Бастони трансферін сәтті аяқтауға жақын. Футболшы жаңа шақыруға қатты ынталы, ал Интер оны ұстай алмайтынын түсінген. Италиялық ойыншының келісім шарты біртіндеп аяқталуда, сондықтан мәселені алдын ала шешкен дұрыс. Қазіргі уақытта баға бойынша келіссөздер жүріп жатыр. Бұған дейін бақ хабарлағандай, Барселона Бастониді 50 мың еуроға алуды қалайды, ал нарықтық құны 80 мың. Интерге мұндай баға ұнамайды. Келіссөздер жалғасуда. Әділ болу үшін айтар болсақ, 50 мың мұндай деңгейдегі ойыншыға тым аз, мүмкін. Барселона өз ойыншыларының бірін қосып ұсынса, Интер келісімге оңайырақ келер. Кезде ойға бірінші Рональд Арауха келеді. Алайда, итальяндық клуб басшылығы үшін бұл нұсқа тиімді ме? Уругвайлық қорғаушының барлық бэкграундын ескерсек, бүгінгі жаңалықтар осы. Келесі жолы кездескенше барлықтарыңызға сәттілік. Қош болыңыздар.